Достар, қайырлы күн, қалайсыздар? Бүгінгі марафонның 3-ші күніне қош келдіңіздер. Так, кеше біз бірінші күн, екінші күнді переходты үйрендік. Мен сіздердің жұмыстарыңызды көрдім, чаттарға оқыдым, чаттарға жауап бердім сіздерге көбілеріңізге. Сұхбаттастық, жекеге жаздыңыздар, сторисқа қойдыңыздар. Маған сіздердің жұмыстарыңыз өте қатты ұнады, барлығы керемет, молодцы. Жарайсыздар, жұмыстарыңыз жақсы шыққан. Енді бүгін 3-ші сабақта біз 3-ші күні таймлапс өтеміз. Және замедленный бар ғой. Замедленный, ускорен деген жерлері бар. Сол моменттерді мен сіздерге бүгін примерно бір толық деп айтпаймын, бірақ подробно айтып беремін сіздерге. Қалай оны істеу керек, оның техникасы қалай, ол үшін не керек, қандай телефон керек, қандай приложение керек, телефон настройкасы қандай болу керек, соның бәрін сіздерге без проблем қазір айтып беретін боламын, достар. Қараңыздар, замедление деген не вообще ол да? Замедление, ускорение немесе таймлапс. Негізі таймлапстың түрлері өте көп. Таймлапс деген ол таймлапс, мысалы ағылшын тіліне аударғанда екіге бөлінеді. Уақыт және лапс деген ол круг деген мағына береді. Круг, яғни ол какой-то бір петля. Етіп айналып тұра беретін петляны айтады. Таймлапстың түрлері өте көп. То есть таймлапс бар, motion лапс бар, гиперлапс бар. Ол бәрі бөліне береді, әртүрлі бөліне береді. Бірақ бүгінгі сабақта мен сіздерге именно основной, солардың ең негізгісі ол таймлапсты үйретемін. Таймлапс деген мысалы алдында айттым ғой сіздерге, видео түсіретін кезде кез келген видеоның өзінің кадрлары болады. Яғни видео ол бізде көптеген құралған фотолардан құралады. То есть мысалы алдында телефон настройкасында мен сіздерге айттым 1080 деген едім, разрешение 1080 және 60 кадр деп айттым сіздерге. 60 кадр деген бұл бір секундта қанша кадр түсіретінді айтады. Яғни таймлапс деген ол да осы сияқты, бірақ бұған кішкене ұқсастау болып келеді. Яғни бұл жерде таймлапс настройкасында ол жерде бір секундта ол примерно қанша бір 3 кадр немесе 4 немесе 5 кадр істейді. Бір секундтың ішінде. Яғни ол жерде видео емес, ол жерде кәдімгі фото жасайды. Тез-тез. Примерно мысалы даже обычный iPhone болсын, Samsung болсын, любой телефон алсаңыз, таймлапс деген режимге камераның ішіне кірсеңіз, ол жерде бүйтіп мынандай бүйтіп тұрады. Осындай бұл қазір қалай айтсам екен, бүйтіп домалақ болады. И мына жерде бүйтіп тұрады. Мына әрқайсысынан мынандай бір нәрсе тұрады, бүйтіп қойған. Яғни сіз таймлапсқа бүйтіп басасыз, play басасыз, запись басасыз. Сол кезде ол бүйтіп айнала береді. Қазір көрсетемін. Так, ол бүйтіп айналады. Мысалы, мынаның әрқайсысы бір-бір кадрдан болады. Мына бірінші кадр, екінші кадр, үшінші кадр, төртінші кадр, бесінші кадр, алтыншы кадр, 7. Яғни мына жерде скоростары болады. Оның отдельный приложениялары бар, бірақ бізге пока что өзімізге ол осы iPhone, Samsung немесе басқа телефонның өзінің базовый по умолчанию қандай настройка отыр, сонымен біз түсірсек болады. Яғни ол жерде примерно былай 1, 2, 3, 4, 5. Примерно оны бір күн айналған кезде бізге 3 фото түсіріп береді, 3 немесе 4 фото түсіріп береді. Но в нашем случае мына жерде примерно 7 фото түсіреді. Бұның бәріне түсіру үшін примерно бір 4 секунд уақыт кетеді. Енді таймлапс түсіретін кезде, достар, ең басты бірінші новичоктарға таймлапсты көбісі таймлапс түсіреді, бүйтіп алады қолдарына. Функцияны телефон алады. И алады да былай жүреді, бүйтіп алып ше, қолдарын бүйтіп алып жүреді, мысалы. Бүйтіп кетіп жатады, былай. Ана деген кадрда деген видеолар былай кетіп қалады, жоғары кетіп қалады. Таймлапс деген тез қимылдайды ғой бізде. Ол жылдан болғаннан кейін ана кадрыңыз телефоныңыз деген бүйтіп кетеді да, кейін запись қараған кезде ше. Сол себептен бір қалыпты болу үшін бұның ең басты бір секреті, мысалы сіздер кеше көрдіңіздер, бізде кеше тренинг болды. Неде? Қазақстан қонақ үйінде. Енді сол жерде видеоның бас жағында мен сіздерге кеше чатқа да жібердім сол видеоны. Бағалап жіберіңіздер деп, примерно 1 минуттық, 1,5 минуттық видео болды. И ең басында Қазақстан қонақ үйін мен сол таймлапс режиммен түсірдім. Яғни ол жерде мен қолыма телефонды алдым, обычный. Айттым, алдында телефон алған кезде қолдарыңызды былай қоясыздар, кішкене еңкейсіздер и жүресіздер. Сол кезде телефонды аласыздар қолдарыңызға, таймлапс басасыздар и былай болмайды жүруге. Тек қана бір қалыпты, кішкене аяқтан еңкейсіздер и асықпай жүресіздер. Примерно даже осындай мысалы сіз 50 метрлік расстояние жүргіңіз келсе, бүйтіп жүру болмайды, тез жүру болмайды. Үйтіп жүрсеңіздер, сіз қолдарыңыз дірілдейді, біріншіден. Екіншіден, сіз ана жаққа примерно бір 30 секундта барып қаласыз, ал 30 секундтық түсірілген таймлапс, где-то ол 3 секундтық таймлапсқа жетеді. Примерно сондай болады. То есть 3 секундтық видео пайда болады, сіз 30 секунд бойы жүресіз, сізде 3 секундтық видео пайда болады. То есть таймлапста чем больше көп түсірген сайын, ұзақ түсірген сайын, минутамен, секундпен да, сіздің таймлапстында кейінгі шыққан видеоңызда әдемі ұзақтау кішкене бір әдемі видео шығатын болады. Сол себептен таймлапс түсірген кезде мысалы былай алайық, мынау бір үй болсын, мына. Мынау бір үй болсын. Мына бүйтіп қойық енді.
Предположим, здание, иә? Ну, то же самое там. Қазақстан қонақ үйі, примерно енді ұқсайтын жер енді. Өздеріңіз елестетіп аласыздар ғой. Мынау үй болсын. Енді мен телефонды қазір так запись экранына қосайын. Прямо осы жерде примерно бір такой мини бір таймлапс сізге түсіріп көрсетейін, қалай болатынын, иә? Так, қазір звукын қосайық. Так, қазір қостым. Все. Так, запись кетті. Неде шығады сіздерге? Мен де қазір не істеп жатырмын, соны сіздер көретін боласыздар. Қараңыз. Мен мына жерде көрініп тұрмын ғой, кадрға. Нерде міне қараңыздар, экранда көріп тұрсыздар, иә? Мысалы, мен қазір мына бұрышты аламын. То есть таймлапс түсірген кезде, именно жүріп түсіретін кезде бір точканы алып аласыз. Мысалы, мен давайте мына жерде мына точканы алайын. Примерно бір осы жерде аламын, мына қиысқан жерде аламын. Міне осы мен целім болады. Алдында сіздерге айтып, сетка деген бар, сетка сіздер как раз осындайды зафиксировать еткенге сіздерге қатты көмектесетін болады. Таймлапс кішкене қолыма аламыз. Кішкене еңкейем. Кадрдан шығып кеттім ба? Қазір кішкене олай қойын, міне. Таймлапс аласыз. Ну, примерно запись қалған запись көрініп тұр ғой. Аласыз да, таймлапсқа қосамыз нерде. И мен мысалы 0.5 пен түсіруге болады. 1-мен сөй берейік. Қолын ұстайсыздар. Прямо нықтап ұстау, мына жерден қолдарыңызды бүйтіп қысып аласыздар. Бүйтіп қысып аласыздар. Былай ұстасаңыздар, ана қолдарыңызды бүйтіп қимылдап кететін болады. То есть бұл жерде любой таймлапс болсын, любой видео болсын, ең бастысы қолыңызды бүйтіп қысып ұстау керек мына жерге. Сол кезде қолдарыңызды бір қалыпты. Главное мына жерде кішкене бос ұстаңыздар, расслабленный болсын. Бүйтіп қатты қалмаңыздар, а то бүйтіп робот сияқты кетіп қаласыздар. Кішкене еңкейесіздер былайынан. Міне. И таймлапс қосамыз. Мен қазір примерно мына жердегі мына жерге ұстап тұрмын, мына точкаға. Таймлапс қосасыздар да, и міне жай примерно осыны көрсетіп жүресіздер. Мына кішкене жақын болғанда қимылдап кетеді, бірақ алыста здание болса, ол әдемі көрінетін болады. Өйстіп мына цельді алып келе бересіздер. Түсінікті ма? Так, қазір мен өшірейін. Көрейік не пайда болған. Менде 1 секундтық видео пайда болды. Неде мен кішкене дірілдеп жатыр, потому что объект қатты жақын болғаннан кейін кішкене бет дірілдейді. Ал негізінде объект кішкене алыста болса, здание болса, көшеде, ол деген бағанағы мен түсірген сияқты сіздердегі бір видео пайда болады. Ну, неден қазір көрсетейін, сол таймлапстың түсіргенімді. Так, ол міне 5 секундтық видео. Неден көріп жатсыздар, қалай жатқанын. Кеше ғана осы тренингте мен осы айфонмен түсірдім. То есть мұнда ешқандай қиындығы жоқ. Ең бастысы сіздер қолдарыңызды бір қалыпты ұстасаңыздар болды, все. Бір қалыпты. Түсінікті ма? То есть сіздер кішкене былай жүресіздер, бүйтіп асықпай жүре бересіздер. Тағы да бір көрсетемін. Қолдарыңызды қысасыздар. Кішкене еңкейесіздер и былайынан осындай көрсетесіз. Болды. Осыпен кете бересіздер. Жақсы ма достар? Түсінікті ма таймлапс деген не екенін? То есть таймлапс деген осы фотолардың жиынтығын айтады. Одан кейін бұны сақтап алыңыздар. Сақтап болғаннан кейін кез келген видеода замедление, ускорение деген болады. То есть ол видео замедление, ускорение алдында айтқандай сіздер любой видеоны 60 кадрмен түсіресіздер. Предположим, мынау видео болсын. Мынау бір 10 секундтық видео болады, например, да? Мына жазып қоймын. 10 секундтық видео. Предположим, мына жерде мен тіке кетіп баратырмын, мысалы жай кетіп баратырмын, жай обычно бүйтіп кетіп баратсыз. И осы жерде мысалы ускорение беру керек болады. Ол примерно мына жерде болады. Бүйтіп кетіп барасыз, оны тек қана ускорение монтаж жасайсыздар. Кетіп барасыздар и резко бүйтіп жүріп, қайтадан осындай бір эффект қосу үшін қазір неде монтажда көрсетемін. Яғни бірінші былай теория жүзінде қалай болатынын сізге айтайын, схема ретінде. Мысалы мен мына жерден бастап, мына жер 1 секунд, мына ортасы 5, мына жер 13 секунд болатын болса, примерно сізге бір ортасында ускорение керек болса, мына жерден кесесіздер, алдындағы айтқан разделить деген кнопкамен, потом мына жерден кесесіздер. Именно мына осы аралықты ішінде скорость деген бар. Сол скоростьқа басасыздар да, мынандай сіздерде шкала пайда болады скоростьта. Мына жақта -5, мына жақта там +5. Ускорениені былай қарай жібересіз до конца +5-ке қарай. Именно осы моментті. Сол кезде мына кадрларын сізде кішірейтеді да, скорость пайда болады. Сол кезде обычно плей басқан кезде мына жер жай болады, тез болады, қайтадан жай болады. Түсінікті ма? Ал енді то же самое замедление беріңіз келсе, мысалы мен мына бас жағында мына жерге замедление бергім келеді. Мына отрезкке. То же самое мына жақта уже кесіліп тұр. Мен осыған үстіне бүйтіп басам. И бірақ мына жерде стрелкамен уже былай қарай итеремін. Түсінікті ме? Артқа қарай. Замедлениені всегда 0,50-ге қойыңыздар. То есть екі есе замедление болады да. Мысалы ол скоростьті мысалы 60 кадр болатын болса секундпен,
мынау замедление қойған кезде 0,50 қойған кезде 0,5 қойған кезде ол сіздің скоростьтарыңыз 30 кадр секундқа ауысады. То есть 60 кадр 2-ге бөлінеді де 30 кадр секунд пайда болады. То есть мына жерде мысалы сіздің мына жерге ұзақтығы 3 секундтық видео болса, бұл замедлениядан кейін сізге 6 секундтық видео пайда болады мына жерде. Түсінікті ма? Мына жерде мысалы 4 секундтық видео болса, замедлениядан кейін мына жерде 1 секундтық видео пайда болады. Сөйтіп, сол кезде сіздің видеоларыңыз мысалы бүйтіп жай келеді да, мына жерде былай келіп, тез барады, қайтадан жай жүретін болады. То есть осындай болады. То есть замедление, ускорение осылай істейсіздер. Технически олар схема түрінде осылай көрсетіледі, достар. Түсінікті ма? Давайте қазір монтаждан қысқа бір көрсетіп жіберейін сізге қалай екенін, мына жерде. Ары қарай өздеріңіз видеоны түсіріп, уже монтаж істей беретін боласыздар. Так, видеолип қайда кетті? Менде бүгінгі күндіз түсірген кадрлар бар. Сол кадрлы осыны аламыз да, просто қосып қоямыз. Так, мұнда бір кадр менге таңдайын. Мысалы, міне мынау. Қандай кадр бар? Бұл техника түсіру тоже. Міне мына жерде, то есть міне үстіне басам. И маған примерно міне мына жер кішкене жай бола берсін. Примерно 2 секундтан кейін. И осы жерге келген кезде бүйтіп тез кетіп қалсын, иә? Жақсы ма? Міне ортасына қоямын. Мына жақта разделить деген кнопка бар. Разделить. Одан кейін мына жерін аламын. Примерно осы жерге дейін. Мына жерін разделить деймін. Все, мынаны аламын да, скоростьті жыждамыз. Сол кезде менде мынандай видео пайда болады міне. Бұлар жай келеді и тез келетін болады. Түсінікті ма? И одан кейін мысалы маған жай керек болатын болса, қайтадан скоростьті примерно 0,5-ге қоямын міне. Содан менде мынандай видео пайда болады, қараңыз. И не жай жүреді. Түсінікті ма? Замедление, ускорение деген достар осы. Осыны видеоның ішіне қойсаңыздар, сіздерге реально вот замедленный кадр, ол сіздерге видеоңызға бір объем береді. Объем деген сіздерге бір глубина кадр деген бір специально вообще видео түсіру саласында глубина кадр деген термин бар. Ол туралы біз кейін толық зерттей келе телепорт курсына өтетін боламыз, достар. Жақсы ма? Сол глубина кадрды осы именно замедление арқылы сіздер алатын боласыздар. Осы сіздер видеоларыңыз объемды көретін болады. Кішкене сіздер уақытты жай қылған сияқты болады и более көп информация көретін боласыздар сол кадрдан. Түсінікті ма? Енді қараңыз. Көбісі менде кеше чаттарда сұрақ қойып жатыр, жекеге жазып жатыр Инстаграмға. Осы мысалы видеоны түсіріп алды, енді оған музыканы қалай қоямыз? Анау Unfold деген приложение музыканы қалай қоямыз дейді, немесе Story Art'та музыканы қалай қоямыз дейді. Мен сіздерге бірінші сабақта, бірінші күні ол музыканы қалай қоюды специально көрсеткен жоқ. Бірінші сіздер ең басты қолдарыңызды жаттықтырып алсын деп айттым. Енді сіздер мысалы видеоны түсіріп алдыңыздар, обычно видеоны түсірдіңіз, исходник әлі жерде монтаж деген жоқсыз. Енді сіздер ол мысалы кешегі неге қолыңызды салсаңыздар болады. Unfoldқа салсаңыздар болады, бірақ Unfoldқа салмастан бұрын сіздер біріншіден видеолипта немесе иншотта монтаж істеп алыңыздар. Жақсы ма? И ол жерге музыканы қойыңыздар. Музыканы қоятын кезде мысалы сіздерге мен музыканы қалай іздеймін? Мен басында негізінде ВКонтактеден іздейтін, бірақ ВКонтактеде таба алмағаннан кейін мен көптеген видеоны ютубтан көремін. Сол жерден маған идея аламын, сол жерден шабыт аламын да. Сол себептен мысалы сіздерге бір какой-то бір тематикаға музыка керек болатын болса, бір лайфхак бар, мынандай бір сайт бар. artlist.io деген. Осы сайттың ішіне кірсеңіздер, мына жерде полностью любой тематикаға музыкалар бар. Мен қазір жеріне сізге кіріп көрсетемін. Так. artlist.io мына. Так, көрдіңіздер ма? Мына жерде мына жоғары жағына бассаңыздар, мына жерге мына сол жақ жоғары бөлігіне бассаңыздар, 3 сызғышаға. Мына жерде любой тематикаға музыка бар. Мына видео тем дегенге басасыздар, видео темаға и категорияны таңдайсыздар. Любой бизнес, таймлапс, education деген жаңа бір сабаққа арналған, weddings деген мысалы свадьбаға, тойларға арналған музыка, спорт, фитнес бар, building city жаңағындай стройкаға арналған, бір қалаларды түсіруге арналған, lifestyle, travel деген бар, влог бар, food, там night life, там түнгі қаланы түсіруге арналған, то есть любой музыканы осы жерден аласыздар. Бұл жерден қалай аламыз? Мысалы, бұл жерден алу үшін просто play басасыздар. Бір музыка ойнайды осы жерде. Бұл музыканы алу үшін мен просто запись экранымен алсаңыздар болады. Мен бұл музыкалар негізінде платный, бірақ мен бұларды просто запись экран істеп аламын. Запись экран істеп болғаннан кейін барып видеолипқа кіремін да, сол жерден просто музыкамен видеоны адрет етемін. Сол жерде менде уже дайын аудио файл пайда болады. Бұл бірінші способ. То есть кішкене бұл күрделілеу, но бірақ сіздерге оригинал музыканы алсаңыз, жақсы качественный музыка алсаңыз. Екінші способ, просто ютубқа жазамын музыка для видео деймін. Мысалы маған кешегі тренингке музыканы қалай таптым.
жаздым ютубқа поисковикке просто эпичный дедім. Эпик деген екен білесіздер ғой міне. Эпичная музыка. Эпичная музыка для видео деп жаздым. И сол кезде маған көптеген сілтемелер шықты. И примерно ең үстіне тұрған ол самый топовый, самый популярный музыкаларды қояды. ютубта поисковикте көрсеңіздер. Сол жерде ең бірінші ссылкаға кірдім. И маған сол кешегі тренингтағы видеоны сол музыка ұнап қалды да, мен просто оны алдым да. Мына Лайбот деген телеграмда бот бар. Осыған ссылкасын қоясыздар, и ол сізге бірден аудио версиясын жібереді. Все, аудио версиясы дайын болғаннан кейін алдыңғы сағатта көрсеттім, телеграмнан қалай видеолипқа немесе иншотқа көшіру керек екенін. Ешқандай қиындық жоқ. То есть мен осындай екі тәсілмен музыкаларымды таңдаймын достар. Түсінікті ма? Осымен музыка туралы теманы біз жабайық енді. Келесі монтажға арналған, айттым ғой сізге 5 приложение беремін дедім, которые мен өзім қолданатын. Яғни ол жерде жаңағыда айттым мен видеолип, екіншісі иншот, самый популярный, KineMaster. KineMaster өте мықты приложение, бұл полупрофессиональный приложение, примерно видеолип сияқты. Бұл приложениені толыққанды біз сіздермен телепорт курсында мен сіздерге осымен эффектілерді қалай істеуді көрсетемін. Менде телепорт курсында 5 бонус сабақ бар. То есть как сделать эффект полета, как сделать эффект скорости, как сделать эффект перемещения, как сделать там эффект там замедление времени деген сияқты. Сонда менде бонус сабақтар болады. Оның барлығы именно осы KineMasterмен көрсететін боламын. Без проблем. То есть бұлар андай эффектіге қолданғанға мықты приложение. Түсінікті ма? Одан кейін жаңа Unfold кеше айтқан. То есть Unfold. Так, Unfold и Story Art. Story Art. То есть мынау самый топовый, ең жақсы қолданатын приложениялар. Мына жерде примерно мен по категориямен қойып шықтым. Видеолип ішіндегі осылардың ішінде ең самый удобный, самый несі анандай. Интерфейсте кішкене түсініктілеуді. InShot бұл Android-қа да iOS-қа да болады. Потом менен сұрап жатыр, Android-қа да маған там запись экранынан көрсетесіз бе дейді. Достар, қараңыздар. Бұл жерде приложениеге қатып қалған ештеңе жоқ. Түсінікті ма? Приложенияның барлығында ішінде кесуді, музыканы қою, ортасынан кесу, қысқарту, барлығында функциясы бірдей. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Яғни бәрінде просто осындай бір видео тұрады, дорожка тұрады. Мына жаңағындай стрелка болады. Басасыздар, кесесіздер. Басасыздар, кесесіздер. Разделить үшін просто ортасына апарасыздар, қай жері керек, соны кесесіздер. Болды. Сіздерге ең бастысы қазір бастапқыда қатты эффект қоюдың керек емес. Ол сіздердің видеоларыңызда андай бір дешево көрсететін болады. Эффектілерді толтырып тастаңыздар, приложение переходтар мен приложениедағы тұрған эффектілерді қоссаңыздар, сіздердің видеоларыңыз дешево көрінетін болады. Ол видеоны любой там бірінші класстан баласы істей алады. Так что сіздердің видеоларыңыз обычный школьниктердің видеосына айырмашылық болу үшін, түсінікті ма? Бірінші класстардың баласы там, даже мен 4 жастағы балам ол эффект алып, переход ортасына қойып, приложениеда видео шығарылады. Енді сіздер болашақта осы видео арқылы ақша табамын дейсіздер, табыс табамын дейсіздер, мысалы бір жаңа мүмкіндікті іздеп жатсыздар. Сол себептен сіздердің видеоларыңыз сапалы, өте қымбат шығу үшін приложение ішіндегі переходтарды қолданбаңыздар. Тағы айтамын достар, ол сіздердің видеоларыңыз сапасын құртады. Жаңағындай ручной переходты қолдансаңыздар, сол жеткілікті. Ал переходтардың миллион түрі бар. Реально. Мысалы там экранға қолыңыз қоясыз, там жақындап келесіз, жабасыз, болды. Бір локацияны түсірдіңіз ба, екінші локацияға барасыз да, тура сол экранға қолды қойып тұрасыз да, запись қойып қайтадан аласыздар, болды. Бұл уже переходтың тағы бір түрі. Одан кейін там мысалы бүйтіп түсіріп кетасыздар. Мысалы мына жерде түсетін болсам аласыздар да бүйтіп ше. Қараңыз, қазір камераны қосайын. Так, видео. Мынандай переходта бар. Қолыңыз примерно 45 градусқа ұстап аласыздар. И бүйтіп алып келесіздер да. Үйс алып келесіздер, жақсы ма? Бұл мысалы мына жерде түсірдім, мен флипчартты түсірдім, тақтаны түсірдім. Екінші басқа жаққа, басқа бір локацияға барасыздар да, тура сол сияқты қолданыстарға алып келесіздер, бүйтіп алып келсеңіздер, түсірсеңіздер, екеуін кейін склейка істесеңіздер приложениеда, ол уже тағы да переходтың түрі болады. Одан кейін переходтың түрі мынандай бір қырлар болатын болса, талдың қыры, бір стена болатын болса да, сіздер бүйтіп түсіріп кетасыздар. Мысалы былайынан бүйтіп түсіріп кетасыздар да, именно осы жерге келген кезде мына жер кішкене қараңғы болатын болса, қараңғы болады, осы тоқтатып қойасыздар, болды. И келесі кадрды басқа көшеден, басқа бір локациядан или үйдің ішінен ба, білмеймін, бір офистің ішінен ба, тоже сол сияқты кадрдан бүйтіп алсаңыздар, шықсаңыздар, мына жақта уже басқа кадр болатын болады. Сол кейін склейка істейсіздер, ол тағы да бір переходтың түрі. То есть түсіріп кетасыздар, наборшқа апарыңыз, қадап қойыңыздар, өшіріп қойыңыз, келесі кадр қайтадан сөйлей аласыздар. Тағы түсіріп кетасыздар да, примерно бит жібересіздер, қайтадан стоп басасыздар, и келесі кадрды там бүйтесіздер да, астынан бастап
бүйтіп аласыздар. Сол кезде бір-бірімен іскелік болып кете береді достар. Жақсы ма? Переходтың ол фантазияға байланысты, реально ол жерде сіздер уже қалай қиялдайсыздар, қандай уже реально адам қиялына байланысты. Ол жерде адам қиялы шексіз ғой. Шексіз болғаннан кейін переходтардың да түрлері шексіз болады. Мен сіздерге просто самый базовый, ең көп кездесетін, который жеңіл, қолға ыңғайлы болатын переходтың түрлерін көрсеттім да, бүйтіп қиып алып, былай айналдырасыздар, оңға, солға, жоғары, төмен деген сияқты сондай переходтарды көрсеттім сіздерге достар. Жақсы ма? Потом бонус ретінде сабақтың соңында осы бонусқа алдында айтқандай мен сіздерге бір уәде бердім. Эффект клонирования деген нені көрсеттім я. Ол да менде алдыңғы сабақтарда болған. Мен сіздерге соны сілтемесін осында қалдырып кетемін, бонус ретінде. Соны сіздер көрсеңіздер болады достар. Жақсы ма? То есть қалған сабақтардың барлығын сіздер именно уже телепортта үйренетін боласыздар. То есть телепортта бізде қандай сабақтар болады? Телепорт курсында. Қысқаша айтып кетейін сіздерге. То есть ол тоже кіріспе болады. Кіріспесіз вообще болмайды. Фундамент всегда керек. То есть фундаментте ол жерде камера настройкасын более подробно үйренесіздер. Алдында сетка туралы айттым ғой, сетка, иә? Бұл сетка сіздерге өте маңызды зат бұл. Бұл сеткасыз камераны қалай айтсам екен, любой видеограф, любой там профессиональный кино түсіретін адамдардың барлығы сетканы қолданып түсіреді. Осымен қалай мықты профессионально жұмыс істеу керек, сол телепортта үйрететін боламын. То есть бұлар негізгілері. Потом фокус деген болады, экспозиция деген бар да, мысалы плавать бүйтіп видеоға түсірген кезде, экрандарыңыз запись түсірген кезде кішкене экрандарыңыз бүйтіп тұратын болса, ол да некачественный болып саналады. Оны қалай фиксировать етіп қою керек, оны үйрететін боласыздар. Потом крупность плана деген бар, глубина плана деген бар, крупность план деген жанында, крупный план алды, общий план деген сияқтылар бар. Олардың бәрін үйрететін боламыз. Потом сататын видео, мысалы тексті былай айналып шығады, бүйтіп шығады, там таргетке жібереді, мысалы продающий видео дейді ғой қазіргі заманда. То есть продающий видеолар қазіргі уақытта өте көп табыс табатын нәрсе ол. Реально вот. Мысалы менде стористі 15 секундық сторис түсіру үшін мен сол продающий видеоға 50 мың теңге аламын. Енді ойлаңызшы, сондай 50 мың теңге беретін клиент тауып алсаңыз, сондай бесеуін сіздерге айына минимум 250 мың теңге табуға болады. Без проблем. Бірақ бірден 50 мың теңге айтпай ақ қойын, сіздер хотя бы 20 мың теңгені бастасаңыздар, ары қарай уже опыт жинай келе, тәжірибені, практиканы кішкене көбейте келе, уже бағаларыңыз көбейте берсеңіздер болады. Ең бастысы бір айтатын зат ол жерде сіздер мысалы клиенттермен сөйлесіздер ғой. Клиентпен сөйлескен кезде өздеріңіз бағаны айтуды қорықпаңыздар достар. Түсінікті ма? То есть мына жерде қазір кішкене бір маркетинг туралы алып кетемін. То есть видеоны қалай сату керек, клиентпен қалай сөйлесу керек. Ең бастысы кейін оны телепорт курсында более подробно үйренеміз, бірақ қазір қысқаша бір айтып кетейін. Клиентпен сөйлесер кезде, мысалы келдіңіз, клиентпен сөйлестіңіз, алдында отыр, и клиент сұрайды, бағасы қанша дейді. 15 секундық стористі рекламаға оған таргетке жіберу керек, какой-то бір бизнес товар сатады, и соған видео түсіру керек болады. Айттыңыздар, там бірмен сценарийін құрап не істеп қойыңыздар, и бағасын сұрайды, қанша дейді. И айтасыз, бірмен ойланып тұрасыз, мен қазір 10 мың теңге десем, слишком арзан болады, мен үшін арзан да ойлайсыз. 50 мың теңге десем, ол қымбат деп айтуы мүмкін, одан кейін ол маған отказ беруі мүмкін деп ойлайды. Осы жерде осы моментте отказ деген кезде болды, любой адам бәрі қадалады достар. Примерно мысалы 10 видеограф болса, соның 8 видеограф сол жерден қадалады. Өзінің бағасын айтудан қорқады. Видеограф емес, даже любой адам өзінің услуга сататын кезде, бағаға келген кезде бәрі қадалады. Бұл жерде кішкене психологически бір мықты болу керек, яғни отказдан қорықпау керек. 50 мың деп өзіңіз ойлап шықтыңызда, болды, 50 мың деп айтыңыз, все. И мысалы айттым ғой, мысалы бір адам келеді, 30-да сөйлесіп, ол айтады, там бағасы қанша, сіз айтасыз, мысалы мен айттым да, там Асеке, там бағасы 50 мың теңге. Болды, осыдан кейін сіз сөйлемеңіз. 10 секундта сөйлемей отырыңыз, болды. Осы жерде бірінші кім сөйлеп қояды? Ана клиент сөйлеп қоя ма, или сіз бірінші сөйлесеңіз, болды, ұтылды деген сөз. Мысалы клиент сөйлеп қойса, бірінші сіздер баға айтып болғаннан кейін, все, сіз ұттыңыз, ол сіздің бағаңызға келіседі. Егер де сіз бағаны айтқаннан кейін клиенттен бұрын сіз сөйлеп қойсаңыз, 50 мың теңге дедіңіз да, потом негізі 50 мың теңге қымбаттау деп бір айтатын болсаңыз, сондай бір сылтау айтсаңыз, яғни сіз өзіңіздің бағаңызды, өзіңіздің жұмысыңызды бағаламағанды білдіреді. Ол біріншіден, екіншіден өзіңіздің уақытыңызды бағаламағанды білдіреді. Сіз бірінші сөйлеп қойсаңыз, кейін сіз өзіңіздің бағаңыз как будто бір сылтау, оправдание айтқан сияқты боласыз да. Түсінікті ма? Сол себептен оправдание никогда клиенттің алдында оправдание айтпаңыздар. Жақсы ма достар? Ол сіздерге осы кейінге де керек болады. Ешқашанда клиенттің алдында оправдывать етпеңіздер. Өз мысалы 50 мың деп айттыңыз ба? Не үшін 50 мың деген затқа жауап бермеңіздер. Оправдание айтпау керек. Жақсы ма? Оправдание айттыңыз да, болды, ұтылдыңыз. Ана клиент уже сізді без проблем там 15 мың теңгеге түсіргенге келістіріп қояды. Сол себептен
50 мың теңге болды, соны қатып қалыңыз 50 мың теңге. Ұнамай ма? Там бағасы келіспеді ма? Бопты, все. Сіздің де уақытыңыз құртпаймын, менің де уақыт құртпаймын. Осы жерден тоқтатып айта беріңіздер. По-любому ертең екінші клиент келеді, үшінші клиент келеді. Сіз бірмен 2-3 клиенттен отказ бергеннен кейін, одан кейін 4-5 клиентке уже одан да қатты крупный суммамен спокойно уже договор қол қоя аласыз. Түсінікті ма, достар? Осы туралы, осындай психология туралы сабақтар негізінде вообще любой бизнесте өте қатты керек. Особенно осы сіздердің болашақтағы болатын видео түсіріп алып ақша табатын кезде ол қатты керек. То есть осы туралы толыққан телепорт курсында мен сізге тағы да айтатын боламын әлі бұл сабаққа тағы да келеміз. Одан кейін кеше айттым сіздерге, что чатқа жазып жібердім. Именно марафонда оқыған студенттерге сіздерге бір мықты бір бонус бар. Бүгін де көрген шығарсыздар деп, күндіз там айттым сторисында там телепорт курсының бағасы. Телепорт курсының бағасы негізінде 49.990. Ол қандай баға? Өзінің бағасы осындай, достар. Түсінікті ма? Бірақ именно сіздер үшін мені қолдап марафонға қатысып, 1000 теңгелеріңізді төлеп, қорықпай қатысып, шешім қабылдап, осыны мен сіздерге сыйлай келе, сіздер үшін именно тек қана марафондағылар ғана бұл скидка болады, достар. Мен сіздерге телепорт курсын 70% жеңілдікпен беремін. Яғни 49 мың теңге емес, сіздер 70% жеңілдікпен 14.997 теңгеге ала аласыздар. Түсінікті ме? Бұл тек қана марафондағы студенттерге ғана. Бұл басқа адамдардың барлығы олардан 49 теңге алатын болады. То есть марафонға қатыспаған адамдар, ана сайттан кіріп алатын адамдар, оның барлығы 49 теңге алатын болады. Сенбесеңіздер, сайтта қарасаңыздар, всегда осы баға болатын болады. Ал именно сіздер үшін ғана 49.990 теңге болады.